Жалғастырамыз. Астанада өтетін Орталық Азия мемлекет басшыларының 6-шы консультативтік кездесуі мен Орталық Азия-Жапония диалогының саммиті шетел баспасөзі қазірден жарыса жазып жатыр. Сарапшылар не дейді? Ернат Мелсұлы толықырақтар қатады. Бауырлас, Кыргызстанның 24 КГ порталы Астанада Орталық Азия мемлекет басшыларының кездесу өтетінін хабарлап, осының алдында Қазақ президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың аймақ елдері қауіпсіздік кеңес хатшыларының кездесуінің қорытындысында айтқан сөздерін толық келтірген. Сарапшы пікіріне құлақ асайық. Астанада өтетін Орталық Азия мемлекет басшыларының 6-шы консультативтік кездесуі мен Орталық Азия плюс Жапония диалогының саммиті көп жақты ынтымақтастықтың өзекті мәселелерін талқылауға, сондай-ақ аймақтық өзара іс-әрекет мүмкіндіктерін қарастыруға бағытталады. Астанада Орталық Азия плюс Жапония диалогының бірінші саммитінің өтетінін күншығыс елінің ақпарат құралдарда жарыса жазып, сарапшылар пікір білдіріп жатыр. Біз Жапония мен Орталық Азия арасындағы диалогтың бірінші саммитіне қатысамыз. Бұл идеяның негізі 2004 жылы қаланған, яғни биыл 20 жыл болады. Саммит мақсаты – әріптестік пен өзара тиімді ынтымақтастықты одан әрі тереңдету. Әзербайжанның News Az порталында жарияланған көлемді мақалада Орталық Азия әлемдік оның ішінде экономикасы мықты Жапония нарығы үшін тартымды аймақ екен айтылады. Орталық Азияда халық саны үнемі өсіп жатыр және тұрақтылық бар. Астана саммитінде адам ресурсын дамыту мен логистикалық желілерді нығайтуға баса мән берілуі мүмкін делінген. Ернат Мейлсұлы, 24 кезет.